Биыл Алматыда студенттерге арналған 10 жатақхана ашылады. Оның үшеуі жаңадан салынса, қалған жетеуі пайдалану мақсатын өзгерте алатын бизнес ғимараттар болады. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Нысандардың бірінде болып, құрылыс жұмыстарымен танысқан ведомство басшысы басқа не айтты? Жалпы жатақхана тапшылығы мәселесі қашан шешіледі? Әріптесім Оразай Нұртайұлы айтсын. Биыл жатақхана тапшылығы 55 мың орынды құрайды. Былтыр бұл көрсеткіш 87 мыңға жеткен еді. Білім алуға келген студенттердің тұратын жер таппай сандалғанын да рас. Өз кезегінде министр Саясат Нұрбек білімгерлерге жағдай жасау үшін көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр дейді. Сөзінше, студенті көп Алматыда нысандар салу және бизнес орталықтары мен қонақ үйлерді, хостелдерді жатақханаға айналдыру жобасы жүзеге асуда. 230 месячных расчетных показателей. Министрліктің қаржы орталығымен келісім бойынша жатақхана салуға дайын құрылыс компанияларына 230 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде өтемақы төленеді. Нысанды қайта құрудың тағы бір схемасын қарастырып қойдық. Негізі кәсіпкерлерге де жеке ғимараттарды студенттер үйі ретінде қолдануға берген тиімді. Оған да қаражат қарастырылған. Менің ойымша, бұл орын тапшылығы мәселесін жылдам шешудің оңтайлы жолы. Бүгінде Алматыдағы университеттерде жалпы 188 мыңнан астам студент бар. Соның 23 мыңы республиканың өзге өңірінен келген. Алматыдағы 35 жоғары оқу орнында жалпы 96 жатақхана бар. Қазір онда 30 мың студент тұрады. Мәліметке сүйенсек, төсек орын тапшылығы 32 мыңды құрайды. Алматыда жатақхана құрылысына қатысты жобалық кеңсе де құрылған. Онда кәсіпкерлер мен оқу орындарының қызметкерлері министрліктен немесе әкімдік өкілдерінен кеңес ала алады. Мамандардың ойынша бұл бастамалар жатақхана тапшылығы мәселесін 2025 жылға дейін шешуге ықпал етеді. Оразай Нұртайұлы, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.